Малаялам тілін үйренеміз. Сабақтың тақырыбы Пісіру әрекеттері. Тәйяр акуга. Дайындау. Пачагым чеюга. Пісіру. Мурикуга. Кису. Ариюга. Турау. Слейс чеюга. Тілімдеу. Толикалаюга. Қабығын аршу. Кәрікуга. Жуу. Веллатыл кәрікуга. Шаю. Унакуга. Кептіру. Тіліпікуга. Қайнату. Варкуга. Қуыру. Бекі чеюга. Пеште пісіру. Гриль чеюга. Грилде пісіру. Авийл вевикуга. Буға пісіру. Илакуга. Араластыру. Калекуга. Араластыру. Орикуга. Құю. Черкуга. Қосу. Чудакуга. Жылыту. Танупикуга. Сууту. Виламбуга. Сну. Ручинокуга. Дәмін көру. Масала черкуга. Дәмдеу. Веллам ваттикуга. Сүзу. Мудуга. Жабу. Виламбуга. Мудуга. Авийл вевикуга. Бұл сөздерді мәңгі есте сақтағыңыз келе ме? Flashcards.com сайтына өтіп, осы және басқа да мыңдаған жинақтарды мүлдем тегін жаттықтырыңыз. Сілтеме сипаттамада.